mal bakayım desen de tırsık vermiyor bu. Көтерілді. Әр флакты енді 2-3 теңгеден сататын боламыз. 2-3 теңге қымбат емес пе? Қымбат емес. Судың да сұрауы бар. Көрерім 15 шақырымнан. Су тасығандарын. Доллар қымбат. Жарайды, 200 болса 200 болсын. Бүгінгі күн қандай тамаша. Күн жылы. Самалдың салқыны бетін сипаса ғой. Салқын самал балдайларым. Ла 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 ла. Қалайсың самал? Жақсы. Тоқтасы? Арықтың суын жағаласың, мен саған бұлақтың суын берерім ғой. Бүгін кешке кездесейік. Шәлегіңді суға толтырып жіберейін. Не істеген не? Істеген ісіңе өкінесің, түсіндің бе? Иә, қатты өкініп тұрмын. Екінші шелегімді үшін жасауым керек еді. Самал! Самал! Өкінесің осы ісіңе, түсіндің бе? Не керек саған? Әкел. Көмектесейін демейсіңдер, е? Жаңа ғана Дәулет айтып тұрады ғой. Шелегіңді суға толтырып, үйіңе дейін апарып беремін. Ата? Оу! Ана жақта бір топ адамдар әдемі киініп алып, бір жаққа кетіп бара жатыр. Концертке кетіп бара жатқан жоқ па? Қайдағы концерт? Ана Жұмабайдың қырқына бара жатырды. Мен ендеше концертке кетіп бара жатыр екен деп қоямын. Бұл ауылда концерт болмағалы қай заман. Анда санда анау Еркін ішіп алып концерт қоятыны болмаса. Сонда ауылдағы жалғыз әртіс Еркін ба? Ішіп алғанда. Жаңа ата, енді әр ауылда клуб, мәдениет үйлері деген болмаушы ма еді? Үй бар, мәдениет жоқ. Түсінбедің? Болған баяғыда мәдениет үйі. Бір жағында кино, екінші жағында дискотека болып жатушы еді. Қазір бәрін жауап тұстады ғой. Қазір анау ғимараты ғана тұр, қаңырап. Сонда ауыл тұрғындары бос уақытында қайда барып демалады? Қайда барып жүреді? Мынау аудан орталығына барады да. Сол жерде кино да, дискотека да, клуб та бар дейді ғой, әйтеуір. Сонда ішкі қаражат сыртқа кетіп жатыр, е? Менің ақшамның барлығын ауыл тұрғындары ауданға жұмсайды деңіз. Сенің ақшаң? Әй, біреудің қалтасында ақшадан нелерің бар, ей? Өй, жүгірмектер. Уақытша елдікі. Түбінде менікі. Мынауы не дейді? Көшеге барып қайыртылайын деп жүрген шығар. Е, күл. Бара көресіздер. Осы ауылдың тұрғындарының барлығы сол ауданға жұмсаған ақшаларын түбінде менің қолыма әкеліп санап береді. Оны көреміз әлі. Қой. Ой, сендермен отырып уақыт өткізіп отырмын ғой. Анау өткенде құдалықтан киіп келген бір костюм бар еді. Соны киіп Жұмабайдың қырқына барып келейін. Жақын арада басқа садақа жоқ көрінеді ғой. Біздер ата... Сендерге бір екі бауырсаға келермін. Тие берсін деп жейсіндер ғой. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Кешіріңіз, Дәулет Пәтесұлына кіріп шыққан болды ма? Менен кейін кіресің. Қандас былай істейік. Сіз мынамен шеше тұрасыз, мен бірінші кіріп шығамын. Кезек өз қалпында қалай берсін. Былай істесек қалай болады?
Дәулет Байтасұлын алған болатынмын деген мен. Так, тоқтаңыздар, алмаған. Біздің атымыздан қабылдаңыз. Негізі бүгін Дәулет Байтасұлы жоқ. Қалай? Неге жоқ? Бағанадан бері неге айтпадыңыз? Өздерің сұрадыңдар ма не? Сұрамадым ба? Сен маған әңгіме айтпашы? Жоқ, қайтып бересің шығарсың. Бағанадан бері сұрадым. Не қалай деп сенсең керек емес. Бұл дәғай! Мардан мен жоқ деп айт дегенім қайда? Мен айтқам өздері ғой. Өмір сөйтесіңдер. Жұмыс басталар кезде. Дәке. Уақытым жоқ. Дәке негізі. Бос емеспін мен. Дәке, бірақ мен. Ұйықтауым керек тойыс. Жұмыс жасауым керек мен. Түсіңізде де аямай жұмыс істейтініңізді білеміз. Қандай түс? Түсте де аямай жұмыс істейтінім ғой. Ол дұрыс. Дәке, кешіріңіз, сол жұмысыңыздың кішкене ғана уақытын маған қисаңыз, жұмысыңыздың алға басады. Жүр, дәке, мынаның мылжың тыңдап тұра бергеннен көрі менің кішкене көңілгі қонымды ойларын тыңдасаңыз, нұрысы нұр болады деді, дәке, бірінші мен қабылдаңызшы, дәке. Дәке, кешіріңіз, мынаның мылжың тыңдағанша конструктивті ойларды тыңдағаныңыз абзалырақ. Жоқ, дәке, бірінші мен қабылдаңыз. Стоп, өте дұрыс. 5 минут берем. Бірге кіріңдер. Уақыттарың кетті. Дәке, былай. Мәселе мынада. Біздің ауылда бос уақытты өткізетін жер жоқ. Жастардың барлығы көңіл көтеру үшін көрші ауданға барып жүр. Өзіміздегі қаражаттың барлығы шет мекенге ағылуда. Ал егер де сол орталық өзімізде болса, ақша осында қалады. Екіншіден жаңа жұмыс орындары. Үшіншіден мәдениетті жүзеге асыру бағдарламасы. Төртіншіден инфраструктура. Бесіншіден 4-5 минуттарым қалды. Дәке, біздің ауылда көңіл көтеретін билеуге ыңғайлы мәдениет орны бар ғой. Иә, соның бір шет маған берсеңіз, мен би арнамын жасаймын. Кинотеатр жағын мен алсам. Осының барлығы көп емес. 1 миллиондай қаражат керек. Жоқ. Негізі реконструкцияға 500 000 жетеді. Жоқ. Жоқ, дәке, осының барлығын 200 000 деген шығуға болады. Жоқ. 100 000 да қанағат. Жоқ. Қыса 50 000 жасаймын. Жоқ. 20 000. Жоқ. 10. Жоқ. Жолға 500 000. Жоқ. Және де ақшаңыздың қажеті жоқ. Егер де маған ғимаратты берсеңіз, ремонтын өзім жасаймын. Жоқ. Проектор мен орындық берсеңіз болғаны. Жоқ. Қарызға. Жоқ. Біз сізге ақша төлейік. Уақыттарың бітті. Чау. Дәке, неге болай? Мәдени орталықтарды көтеру керек қой, дәке. Ол ешқандай мәдениет орталығы емес. Ол тарихи мұра. Кеңес кезіндегі қалған ескерткіш, оған тиісуге болмайды. Түсінесіңдер ма? Дәке, жақсы емес пе? Қайта жастар демалатын болады. Әй, қайдағы жастар демалсын? Жұмыс жасасын жастар, пенсияда демалады. Ауылға кинотеатр мен клубтың не пайдасы бар? Енді маған не пайдасы бар дегенім ғой. Ойлаңызшы, керемет емес пе? Жастар қол ұстасып кинотеатрға барады. Махаббат, романтика. Иә, вальс, романтика, ғашықтар. Мысалы, сіз бен Самал вальс билеп жүр. Самал дейсің ба? Иә, онда тұрған не бар? Ол мені жек көреді ғой. Кім? Самал? Жоқ қой, қайдағы жек көрген, қайда жақсы көреді. Олардың жоқ деген сөз, иә деген сөз. Иә, дәке, сіздің сыртыңыздан талай қызға қарағанын көргенбіз. Ол елдің көзінше жоқ дей береді өзінше. Ол сізге сынап жүр. Ол келіспей қойса қайтем? Кім? Самал ма? Ойбай, ол келіспей қайда барады? Ол жағына қам жемеңіз. Негізінде ол сізбен кездескісі келеді. Иә. Вальс, би билеп, кино көріп дегенде тек білдіргісі келмейді. Шын ба? Шын, дәке, ол ол ма? Сіздің атыңызды түсінде талай рет айтқан. Мен де солай естігем. Онда келістік. Сендерге 3 күн уақыт беремін. Бәрі чеки-чеки болатын болса, ар жағын көре жатармыз. Болды, келістік. Самалды ұмытып кетіп жүрмеңдер. Қорықпаңыз, чеки-чеки қыламыз. Thank you.
Şimdi bunun için jaksap tazartıp, bezendirip, Allah'ın şuparga klubka inaldıramız. Bırak, onun bir gün üstü mümkün emes koy. Nege mümkün emes? Oylaş. Ömürde sen oylağanın da büyük talar bolu mümkün. Sen elestetkenin de tüpsüz terevit oyuqtar bolu mümkün. Mümkün emes degen zat bolu mümkün emes. Dursa aytas. Ya, jigitler, her qaysın bir-bir tau qoparatın jigitsindir. Köz qorqaq, kol batır degen. En basit niyet kerek. Onda neden bastaymız? Дұрыс, мұнадан бастаймыз. Ал, кезет! Әй, мұна балалар кісіге ұйқы бермеді ғой. Адам деген күндіз ұйықтау керек қой. Тез. Мына орындықтарды не істейміз? Орындықтардың барлығын бояймыз. Айдос, ау, қайда бара жатсың? Қоқысқа? Барматан газеттер? Қолада арнақта көп. Әкел. Тоқта. Жақсы жаңалықтар әрі қашан кеш келеді. Жігіттер, барлықтарың бері қараңдаршы. Газет журналдарды еш жаққа тастамаймыз. Түсінікті ма? Жинаңдар. Ay, şulamanlar. Başka yerge barıp oynanlar. Mağanı yuqı bermedinler qoy. Jaraydı ata. Jaraydı. Ne köp oynaytın yer köp. Barındar ar. Çıp. Сендер сөз жоқпайсыңдар ма немене, а? Бар басқа жерге барып ойнаңдар. Жарай. Маған үйге беріңдер. Ой, мына атада бір. Атада ойнамады ғой. Кетсіңдер. Кетіңдер дедім мен сендерге. Шуламай. Барыңдар ана жаққа. Ана жаққа барыңдар.
Жарайды ата. Қоймады. Ата да бір. Ата да қоймады ғой бір. Үй. Бар, бар, барыңдар. Деген нәрселерді онша ұната бермеймін. Жалпы, қатырған маған ұнамайды. Неге ұнатпайсың? Әлі жассың ғой. Адамның қалауы жасына байланысты емес шығар. Ой, Самал, қызықсың. Не ешқа шықпайсың, не қыдырмайсың. Сонда күйеуге қашан шықпақсың? Мақсат екеуіңе не болған? Мақсат? Иә. Не болды? Ол да мені кинотеатрға шақырып қоймады. Самал, сен келсең, мен қатты қуанатын едім. Кемшіліктер болса айтып дегендей. Енді мен сізде өз пікірін айтатындар табылар. Жо, табылады ғой, бірақ сенің орның бөлек қой. Уақытым жоқ, бара алмаймын дедім. Дұрыс. Кино қарағанда клуб әлде қайда қызық. Белейсің, көңіл көтересің. Арман, ренжіме. Дискотекаңа да, киноларыңа да бара алмаймын. Барғым да келмейді. Шерлі ғай, а? Үйкі өрмеді ау кісіге. Қазір сендер шуласаңдар, маған үйкі бермесеңдер, мен сендердің өздерінде жақсылап тұрып ұйықтатам. Қалайсыңдар жігіттер? Жақсы, өзіңіз қалайсыз. Жақсы, жігіттер қайда? Сыртта жарнамамен айналысып жатыр. Диск алдыңдар ма? Иә, алдық, міне. Жақсы. Билеттің бағасын 500-ден жасаңдар ма? Иә, 500-ден. Мә, олай болмайды, өтпейді. Былайсыңдар. Егер жігіт қызымен келсе, қызға тегін. Ал билеттің бағасын 1000-ден жасаңдар. Жақсы. Плакат не істедіңдер? Плакатқа тапсырыс беріп қойдық, үшті дегенге. Ол да бір ерекше болу керек. Бірді дегенмен алыңдар. Бірді? Бірді. Иә? Жарайды. Жақсы. Ермек! Ермек! Ал, берет. Қара. Жедел хабарландыру. 1000 теңге жоғалды. Тапқан адам болса, мәдениет үйіндегі клубқа алып келсін. Жоғалған 1000 теңгелікті алып келген адамға сыйақы ретінде клубқа кіру тегін. Тегін. Осыны осылай етіп толтырып жазыңдар да, бүкіл ауылға алып шығыңдар. Жарай ма? Қалайсыз онда? 1000 теңге қазір бәрінде бар емес пе? Өтірік алдап алып келе салады ғой. Оны сіздікеген қалай анықтаймыз?
Алып келе берсін. Ең басты қолдарында 1000 теңге болса болды емес. Біз алданып ала береміз. Былай. Қазір адамдар тегін нәрсе үшін кез келген ақшасын шашып отырады. Е-е-е-е. Бар. Жігіттер. Хей, баламсың деген. Түнімен клубта қаңғырғандай түріңіз қашып кетті ғой. Тағы бір екеңді айтсам, мен сенің өзіңді қаңғырып жіберемін, білдің бе? Кешіріңіз, ата, кешіріңіз. Не болды? Алып қалғансыз. Түніменен дөңбекшіп ұйықтай алмай шықтым ғой. Енді күндіз демалып ұйықтап алмадыңыз ба? Иә. Ұйықтатады саған. Ана балалар тура терезенің алдына келіп шулап доп ойнап жүр емес пе? Ой, ол балалар. Енді оларды басқа жер жоқ па, доп ойнайды? Жоқ. Балалардың ойнайтын жері жоқ. Ана доп ойнайтын бір жалғыз алаң бар еді. Оған анау орынбасар малын жайып жатыр ма, білмеймін. Бір шара қолдану керек қой оған. Бәріңіз бірігіп. Не шара қолданасың? Арыз жазыңыздар. Жазасың иә. Төңірегің бәрі өзінің туысқандары, сосын таныстары. Қысқасы қорқады бәрі арыз жазуға. Бұлай болмайды. Ата, мынау ауылдың әкімі қайда негізі? Шырағым, ол әкім барда тартып бар еді ғой. Ол бейшіра ауырып қалада ауруханада жатыр. Ай, ұзақ жататын түрі бар. Ал оған не болып қалды? Сен менің үстіме мазамды ала бересің ба? Ұйықтай алмай жатырмын. Болды. Бар, одан да ана балаларды шуламаңдар де. Қуып жіберші бұл жерде. Түсіндім, түсіндім. Иә. Ата, бірдеңе айтайын ба? Негізі ол балалар сіздің мазаңызды алмасын десеңіз, мен бірден ойлап тұрмын. Немене ол? Қалай? Болады ғой? Ей. Тұрады. Тұр. Хе-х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 е